Саламатсыздарма. Ғылыми-институттағы ақпараттандыру мен компьютерлендіру пәні бойынша екінші тақырып электронды білім беру басылымдары мен ресурстардың негізгі мен өзгешелігі. Қарастыратын сұрағымыз электрондық білім беру ресурстары. Қазір ақпараттандыру жағдайында білім берудің міндеттерін табысты шешу дайын электрондық білім беру ресурстарын пайдаланады. Пайдалана қоймай, өзіндік шығармашылығы мен төл әдістемесін жүзеге асыруға бағытталған электрондық оқулықтарды жасау және пайдалану болып табылады. Электрондық білім беру ресурстары бұл сандық түрде сақталып, таратылатын, оны құру және жүргізу үшін ақпараттық коммуникация технологияларды пайдаланатын оқу материалдары болып табылады. Ол төмендегі мақсаттарды шешуге бағытталған. Мультимедиа құралдары мен оқу ақпаратын ұсыну, интерактивті режимде пайдаланушы кері байланысты жүзеге асыру, оқыту нәтижесін және оқытудағы жетістігін бақылау, және оқу тәрбие процесін және оқу орын ұйымдастырушылық тұрғыдан басқаруды ақпараттық әдістемелік қамтамасыз ету процесін автоматтандыру. Педагогикалық жоғары оқу орындарының студенттерін электрондық білім беру ресурстарын құра білуге даярлау деп мұғалімнің шығармашылық потенциалын қолданбалы және инструменталды құралдардың негізінде өзінің оқу пәнінен төл оқу әдістемесін құрып, оның жүзеге асыруға бағытталған электрондық білім беру ресурстарын құру және пайдалану теориясы мен практикасын меңгеруді түсінеміз. Студенттерді электрондық білім беру ресурстарын құруға даярлаудың мақсаты. Электрондық білім беру ресурстарын құруға пайдаланатын қолданбалы және инструменталдық программалық құрылғылардың мүмкіндіктерін, электрондық білім беру ресурстарын жасауға қойылатын талаптарды, электрондық білім беру ресурстарының типтерін, оның жасау кезеңдерін, электрондық білім беру ресурстарын пайдалануға негізделген оқу процесін ұйымдастырудың әдістері мен формаларын, электрондық білім беру ресурстарының сапасын бағалай білу. Келесі төмендегідей мақсаттарға қол жеткізуге бағытталған электрондық білім беру ресурстарын жасай білу іскерлігі мен дағдысының болуы. Оқушы мен электрондық білім беру ресурсы арасындағы интерактивті өзара әрекеттесуді жүзеге асыру. Мультимедиа құралдарының көмегімен оқу ақпараттың көрнекіліктерін көрнекілендіру, оқу ақпараттың сақтау, тарату және көбейту, оқу тәрбие процесін ақпараттық әдістемелік қамтамасыз етуді автоматтандыру, оқу нәтижелерін бақылау және келесі мақсат бұл электрондық білім беру ресурстарының мазмұнын құруға қажетті мәтіндік, графикалық, дыбыстық, видеоматериалдар өңдеуге байланысты негізгі операцияларды орындай білу, іскерлігі мен дағдысының болуы. Электрондық білім беру ресурстарын пайдалануға негізделген оқу іс-әрекетін жоспарлау, ұйымдастыру және жүзеге асыру. Педагогикалық жоғары оқу орнында білім беру жоғары кәсіби білім берудің мемлекеттік стандарты негізінде жүзеге асырылады. Стандартта көрсетілгендей әрбір базалық кәсіби пәндер таңдау компонентінің есебінен тереңдетіліп оқытылады. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасында жоғары оқу орындарында кәсіби білім беру кредиттік оқыту технологиясының негізінде жүзеге асырылуда.
Осыған байланысты ұсынылып отырған курстың мазмұны модульдік тәсілмен төмендегі ерекшелердің негізінде ала отырып құрылды. Бұған кіретін. Әрбір оқытудың бағыты жеке блок түрінде ұсынылады. Әрбір блок мазмұны бойынша нақты тақырыптарды қамтитын модуль түрінде ұсынылады. Әрбір блоктың мазмұны электрондық оқыту басылымдарын құру және пайдалану жөніндегі болашақ мұғалімдерді даярлауға қойылатын талаптар деңгейіне жеткізу бағытталған. Оқытудың жаңа бағытын енгізу немесе оқыту мазмұнына түзету енгізу үшін бағдарламаның ашықтығы қамтамасыз етілген. Блоктардың мазмұны нақты жағдайларға тәуелді жаңа блоктардың енгізуге бейімделіп құрылған. Бұл тәсіл ұсынылып отырған оқыту бағдарламасының мазмұны гуманитарлық және физика-математик мамандықтарына бейімде отырып түрлендірілуге мүмкіндік береді. Тақырыбымыздың соңында әдебиетті ұсынып отырып, мына осы әдебиеттерді пайдаланып, арғарай келесі мына сұрақтарға жауап беруіңізді ұсынып отырып. Бекіту сұрақтары мына жерде екі сұрақ болып отыр. Электрондық білім беру ресурстары дегеніміз не? Және магистранттың электрондық білім беру ресурстарын құруға даярлаудың мақсатын атаңыз. Осы мен сұрақтарға жауап берсеңіздер. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.